президент жолдауындағы көтерілген мәселелердің барлығы өзекті анығында бағдарламасының кезекті қонағы облыстық мәслихат депутаты нұржан ермұқанов осындай пікірде өйткені жаһанды шайлаған індеттің салдары бізде де айналып өтпеді осы ретте бірінші қыркүйекте жариялаған стратегиялық құжат қазақстанның ендігі даму бағдарын айқындап берді дейді депутат білімді ұрпақ ел болашағы бірақ осы болашағымыз жарқын болу үшін үш ауысымды мектептер мәселесі әлі шешімін таппай келеді қазір екі жүз елу мыңнан астам оқушыға орын жетпейді президенттің тапсырмасы бойынша атырау облысы аумағында отыз жеті мектеп салу жоспарда бар атырауда да бұл мәселе бар өзекті мәселе үш ауысымды мектептер бар ә, сапасы ә, яғни жаңағы жағдайы ә, ескі мектептер бар бұның бәрі толықтай мектептердің барлығы жаңағы үш ауысымдыдан екі ауысымдыға ескі мектептердің орнына жаңа, жаңа мектеп салыну жоспары жасақталған яғни біздің өңірде 2025 жылға дейін 37 мектеп салыну жоспарда президент тіл жайлы айта келе тәуелсіздік пен аумақтық тұтастыққа қастандық жасатуға жол бермейміз деп қадап айтты ал қоғамдағы бірлік пен келісімді көздің қарашығындай сақтауымыз қажет деді біздің ә алғашқы сыныпқа барған балаларымызға қайтадан өзіміздің төл әліппемізді қайтадан шығарайын деп жатырмыз бұның бәрін не үшін керек ертеңгі күн осы біздің ана тіліміз мәселесін президентіміз нақты атап өтті яғни соңғы кезде біздің ана тіліміз кенже қалып қалып жатыр ана жаңағы басқа тіл алға шауып кетіп жатыр деген сияқты мәселелер әртүрлі жүріп жатыр мына басқа ұлт өкілдерімен жеті ауданға бірнеше рет барып олардың жаңа елбасымыздың ауыл ел бесігі бағдарламасын жүзеге асырғанда сөйлесіп көрдім аудандағы барлық өзге ұлттар бірнеше өзге ұлттардың бәрі қазақша қазақша таза сөйлейді яғни осы жердегі де әртүрлі этномәдени бірлестіктер қазақша сөйлейді қазақша сөйлемейтін көбім өзіміздің қаракөздр қазір мектепке орыс тіліне береміз деген жағы нелер ұсыныстар өте көп түсіп сәнге айналды иә yeah. орыс тілінен беретін жағы мұғалімдер саны азайып бара жатыр көбі зейнетке кетіп жатыр бірақ орыс тіліне өздері апарып бергісі келеді біздер түсіндіріп айтамыз қазақ елінде тұрып жатырсыздар қазақ елінде болғаннан кейін жаңағы қазақ тіліне неге бермейсіздер жоқ жапа тармағай бәрі орыс тіліне бергісі келеді көп ата аналар солай жалпы үндеуде айтылған шаруа шаш етектен үкіметке артылған жүкте жеңіл емес дамир жарылқасын жаңалық қызметі